Білім саласындағы шенеуніктер Алматы мектептерінде берілетін балалардың тегін тамағына қол салып отыр. Бір топ ата-ана мен қоғам белсендісі бастауыш сынып оқушыларына тағамтану академиясы белгілеген 300 теңгелік астың орнына ең арзан сапасыз белгісіз мәзір беріп отыр деп санайды. Баласы биыл бірінші сыныпқа барған Наталияның айтуынша, ұлы тегін берілетін асты жеуден бас тартқан. Мына мәзірге қарап, балам бүгін тефтели, күріш, нан ғана жегенін түсініп отырмын. Мынандай балды жеу аллергиясы барларға өте қауіпті. Балам аш алмаған соң қалтасына салып алыпты. Ашқан күннің өзінде үсті басының бәрін бұлғап келеді. Мына салаттарға қарап таң қалдым. Қызанақ пен алмадан салат дейді. Балалар қызылша қосылған балық сүтпен дегенді қалай жейді? Дәл сол мектептің жоғары сынып оқушылары да тегін берілетін астан бас тартқан. Оқушылар асханадан ештеңе жемей шығып кетеді. Мұғалімдер бәрін жеп қойыңдар деп айта беретін. Балалар сонда да жемейді. Себебі бірінші сыныптан бері аспазшылардың беретін тамағы майлы, жеуге келмейтін тамақ. Глядя на это меню, которое школьно задаюсь вопросом. Балаларға неге өзімізде өспейтін банан, киви сынды жемістер берілетінін түсінбеймін. Тура қазір алма, алмұрт дегендер пісіп төгіліп тұрған кез ғой. Содан компот жасап берсе, тетрапакеттегі сүтті бергенше, балам бірнеше рет ағаш сияқты қатып қалған кивиді үйге көтеріп келді. Сабақтың кезінде бүтіндей таратады екен. Бала мектепте жей алмаса несіне таратады? Мына кадрдағы мектептің директоры білім басқармасынан құқай көретінін айтып, өзін мектептің сыртқы көрінісін көрсетпей, нөмірін айтпауды сұрады. Аспазшыларды жүзін жасырса ғана мәселе жайында мәлімет беруге келісті. Балдар үшін жемейді. Сораса қашы берсе, вообще қашыға балдар как-то более. А мынау балық-малық, котлет-матлет вообще жемейді. Бәрін тастаймыз. Қоғам белсенділері мектепке тегін тамақ дайындауға қатысты тендердің жемсауы кең жемқорлардың астауы болғанын айтады. Балық котлеті осы жерден шіріп жатыр дейді олар. Балаларға жыл бойы сапасы күмән тудыратын жекелеген өнім өндірушілерінің өнімдері ғана берілетініне қарап белсенділер бұл жерде шикіліктің исі шығады дейді. Бұл мәселенің барлығы сайып келгенде жемқорлыққа кеп тіреліп тұр. Яғни тек қана ақшалай емес, сыбайлас жемқорлыққа да. Яғни бір азаматтардың сыбайласып осы мәселені алға итермелеуі. Үшінші мәселе, мына 300 теңге бізде ғылым академиясы орнатты. 300 теңгеге балан тамақтандыру керек деп. Демпингпен, яғни 165 теңгеге дейін баға түсірілді. Бұл бағаны біз түсіруге ешқандай құқымыз жоқтыр. Ол жерде 2 күн бұрын тоу құрып, 3-ші күні осы тендерді ұтып кеткен жауапкершілігі шектеулі серіктестіктер бар дейді. Көрдіңіз бе? Бұл жерде яғни тікелей жемқорлыққа жол беріліп тұр. Енді бастамашыл топ бұл мәселені парламент мәжілісінде талқыға салып, мектеп асханаларына қатысты депутаттық сауал жолдауды жоспарлап отыр.